Түркістан облысының Созақ ауданы газбен қамтылады. Келесі жылы Шолақ Қорған ауылының 2000-нан астам түтіні көгілдір отынға қосылады. Созақта бұрын-соңды газ болған емес. Қазір аудан орталығындағы көшелерге магистральды газ құбыры тартылып жатыр. Мердігерлердің жұмысы ауыл тұрғындарының тікелей бақылауында. Аудан орталығын газбен қамтуға соңғы 2 жылда 2 миллиард теңге бөлінді. Жобаның жалпы құны 3,5 миллиард теңге. Биылғы 2021 жылға қаралған қаржы 1 миллиард теңге болса, қазіргі таңға 2 миллиардтан астам теңгеге жуық жұмыстар атқарылып отыр. Осы ауылдың ішіндегі 140 километрлік желіні қазып, қазір бүгінгі таңға аяқтап отыр. Бұл 40 көшені құрайды ауылдың. Жобада жалпы 216 километр газ желісі тартылуы керек болатын. Жалпы жұмыстар қарқынды жүріп жатыр. Жылдың соңына дейін жұмыстың 80% аяқтаймыз деген жоспарымыз бар.